Осы орайда айта кетейін, бір аптадан кейін Астанада Шанхай ынтымақтастығы ұйымына мүше елдердің жетекшілері бас қосады. Қазір Қытай мен Ресей басшылары келетіні нақты белгілі. Ал бүгін Шанхай ынтымақтастығы ұйымына мүше мемлекеттердің мәдениет министрлері Астанада бас қосып, елдердің арасындағы мәдениет өнер саласындағы байланыстардың деңгейін шамалап көрді. Менің әріптесім Әбдез Рахманұлы тікелей қосылып тұр. Біздің сараптамалық орталығымызда бүгін мәдени саланың халықтарды қалай жақындастыра алатыны туралы әңгіме өрбиді. Айтыңызшы, осы терроризм экстремизмге қарсы күресте білімді мәдениетті қалай пайдалансақ болады? Кеш жарық ғани. Әдетте білімі таяз, мәдениеті төмен. Өз пікірінен өзгенің мойындағысы келмейтін жан өркениеттің ауылынан алшақтай түседі. Лаңкестік әрекетке көп жағдайда осындай адамдар барады. Астанада өткен кездесуден түйгеніміз, Шанхай ынтымақтастығы ұйымына мүше елдер мәдени шараларды бірлесе өткізу арқылы бір-біріне жақындай түспек ниеттері анық. Ұлы Жібек жолы тек сауда жолы болған жоқ. Керуенге ілесіп көрші елдің мәдениеті, білімі, өнері мен салт дәстүрі келді. Материалдық байлықпен бірге рухани байлық қатарласа жүр. Ал бүгін ұйымға мүше елдер мәдениет арқылы әртүрлі халықтардың арасын бұрынғыдан да жақындатып, өркениетке бірге ұмтылмақ. Біз Қазақстанмен жыл сайынғы өткізетін шараларымызды бекіткен хаттамаға қол қойғанбыз. Маңызы терең мәдени шараларды бірге өткізіп келеміз. Бұл екі елді жақындата түсуге бағытталған әрекет. Біздер көршілеріміз. Мәдени ескерткіштер елдің өткен замандағы мәдениетінің, өркениетінің биіктік көрсеткіші. Сол ескерткіштерді сақтау бүгінде өзекті мәселеге айналып отыр. Мәдениет министрлерінің осы жайтта бір ауыздылығы қуантты. Бірлесе қорғауға келісті. Және мәдениет саласында ортақ жобаларды ойластырып жатыр. Барыс келіс көбейетін түрі бар. Үндістанның кино өндірісі жақсы дамыған. Егер екі елдің компаниялары бірлесіп фильм түсіріп, сонда екі жақтың артистері ойнап, соны екі мемлекеттің халқы бірдей түсініп жатса, керемет емес пе? Біз осы бағытта да жұмыс істемек ниетіміз бар. Мәдени байланыстарды жаңа деңгейге көтеру арқылы халықтар арасында түсіністікті жалғайтын алтын көпір салынады. Бұл бүгінгі күннің аса қажетті тақырыбы. Ұлтаралық араздық, сепаратизм мен лаңкестік әрекеттер белең алған күн үшін Шанхай ынтымақтастық ұйымының осы бастамасы әлемге үлгі боларлықтай. Оғататын қаруға қарсы азаматтың ішкі мәдениетін қалқан етіп қойсаң, бұзылмайтын шебің болады. Қай мемлекеттерде мәдени және өнер жоғары деңгейде болса, әрине ол халықтың рухани байлығы бөлек, ол халықтың көзқарасы бөлек, әрине ол кезде терроризм мен экстремизмнің келмейтіні ол айдан анық. Мысалы, біз мақтанышпен айтамыз, бізде Қазақстанда керемет өнер ошақтары ашылып жатыр. Бүгінгі кездесуде Қырғызстанның мәдениет, ақпарат және туризм министрі Төгілбай Қазақов мәдениетті адам ешқашан террорист болмайды деді. Алып қосарым жоқ. Атадан қалған мұраң, дінің мен діліңді білсең, құрметтесең, мәдениеттің билігі, биігі осы деп ойлаймын. Ғани. Қызықты мәліметтеріңізге рахмет. Ал біз хабарымызды жалғастырайық.